Сол істердің басы қасында жүрген подполковник Ступин құрылыс басталмай тұрып, Ертіске таяу жерден ескі қорғандарды кезіктірген. Ол қалмақтардың Будда храмдарының қалдықтары еді. Патшалық Ресейдің бекінісін салушылар жеті бөліктен тұратын үлкен кешеннің үстінен түскен соң, көп ойланбастан жаңа бекіністің атауын Семипалатная деп атаған. Семипалатинск атауы осыдан шығып отыр. Ол туралы 18 ғасырда өмір сүрген, Ресей империясының ғылыми тарихнамасының негізін қалаған көрнекті зерттеуші, шыққан тегі пруссиялық саяхатшы әрі тарихшы Герхард Фридрих Миллердің еңбектерінде кездеседі. Жеті шатыр деп аталып жүрген қорғандар Ертістің шығыс жағалауынан орын тепкен. Қалмақтар оны Дархан Зорджин Кит деп атайды. Олар ғибадатхананы Дархан Зорджи деген діндар адам келіп салдырған дейді. Ал мен Сібірдің көне қаласы Түменнің архивінен Михаил Федорович патшаның 1616 жылғы грамотасын тауып алдым. Онда бұл ғимараттар тас мешіттер ретінде сипатталған. Бірақ Миллер мырза кішкене қателесті. Патшаның грамотасындағы тас мешіттер қазіргі Павлодар облысы Май ауданының аумағындағы Қалбасын мұнарасы еді. Оны Қалбаласын немесе Қалбасұғын мұнарасы деп те